Сәлеметсіздерме, екінші сынып оқушылары. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отырып, әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Оқушылар, сендер тазалықты сақтағанды жақсы көресіңдер ме? Әрине, керемет, барлығымыз тазалықты сақтағанымыз жөн. Тазалықты сақтау денсаулығымызға пайдалы. Сіздердің дене тазалығына мұқият қарайтындықтарыңызға мен сенімдімін. Алайда естеріңізге салып өткім келеді, киім тазалығына да назар аударғанымыз жөн. Киім тазалығын сақтауды ұмытпаңдар. Осыған орай, бүгінгі біздің сабағымыз «Менің киімдерім» және Әбдірахман Асылбековтың «Көйлек» хикаясы туралы болмақ. Және бүгінгі сабақтан сіздер оқудың түрлерін қолдана отырып, шығарма мазмұнын түсінуді меңгересіңдер. Сонымен қатар тазалық сақтау туралы әңгімелесетін боласыңдар. Оқушылар, олай болса, қазір мен сіздерге Әбдірахман Асылбековтың «Көйлек» хикаясы туралы оқып берейін. Мұқият тыңдап, өз ойларыңды жүйелеңдер. «Көйлек» хикаясы Әбдірахман Асылбеков. Арман таңнан заулайды, тай бурылдан аумайды, төбе ішіктен қарғиды, көк шалғынға аунайды. Ал өкпе боп ес кетіп, етек жеңі бос кетіп, арман үйге алқынып, оралады кештетіп. Әппақ көйлек көк болған, көп түймелер жоқ болған, шынтақтары сырылып, шашына шаң шөп қонған. Бірден бәрін байқаймыз, байқап басты шайқаймыз. Болған жайды айтады, ақырындап айқайсыз. Қуып едім көбелек, бөгет болды бөгелек. Іліп кетті ербеңдеп, етегімді ебелек. Ал көйлегің неге көк? Көк болған соң керемет, жарасып тұр емес пе? Ағараңдап не керек? Қысылмайды, күлмейді, бояғаным бұл дейді. Анасының күнде кір жуатынын білмейді. Ал енді балалар айтыңыздаршы, бұл көйлек хикаясындағы арманның жасаған іс-әрекеті дұрыс па, әлде бұрыс па? Арманның осы жасаған іс-әрекетіне сіз қандай баға берер едіңіз? Әрине, оқушылар, арманның іс-әрекетін дұрыс деп айтуға болмайды. Арман өз киімдеріне ұқыпсыз қарағандығы. Ол жерде ойнаған кезде арманның көйлектерінің таза болмауы, оның төбешіктен секіруі, көк шалғынға аунауы, мұның барлығы арманның киімдерінің таза болмауына әкеліп соқтырды. Ол өзінің анасының күнделікті еңбектеніп, кір жуатынында білмейтіндігі байқалды. Сол себепті балалар, біз ойын барысында болсын, театрға, сабаққа барған кезде біз үнемі үстіміздегі киімімізге ұқыпты болуымыз керек екен. Осыны ұмытпаңдар. Ал енді оқушылар, осы көйлек хикаясының мазмұнына сүйене отырып, сен арманға қандай кеңес берер едің? Өз ойларыңды тиянақтап жеткізіп көріңіздерші.
Тамаша, оқушылар, сендердің берген кеңестерің өте пайдалы. Ол арманға өз көмегін тигізеді деп ойлаймын. Сонымен қатар, мен де өзімнің кеңесімді бергім келеді. Біріншіден, тазалықты сақтап, ұқыпты болуға талпын. Екіншіден, киімдеріңді кірлетпе, бояу жақпа. Ойын ойнағанда тазалыққа мән бер, жерге аунама. Төртіншіден, көйлегіңнің түймелерін үзіп алма, байқап жүр. Неке оқушылар, бұл бізді тазалыққа, ұқыптылыққа, киімдерімізге дұрыс қарауға мүмкіндік беретін кеңес болып табылады. Балалар, бүгін көйлек хикаясы мазмұнын отбасында өздерің түсініп, мәнерлеп, рөлге бөліп, оқып көріңдер. Және өздеріңнің достарың мен мұғалімдеріңмен пікірлесіп көріңдер. Осымен бүгінгі біздің әдебиеттік оқу сабағымыз аяқталды. Жүздескенше, сау болыңыздар!